Армысыздар, қадірлі өнерсүйер қауым. Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігінің бастамасымен Құрманғазы және Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының қолдауымен өтіп жатқан Өнер онлайн атты жобасы бүгін өз жалғасын табуда. Сіздермен бірге халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаты, өнертану ғылымдарының магистры Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының аға оқытушысы және докторанты Қарсақбаева Айгерім Әлімжанқызы. Сіздердің назарларыңызға қобыз орындаушылық дәстүріндегі оң және теріс бұрауындағы күйлер атты дәріс концертімді назарларыңызға ұсынуға рұқсат етіңіздер. Әрине, осындай кең ауқымды тақырыпты бір ғана онлайн дәріс концертте қамту мүмкін емес дегенмен қысқаша айтып кетуге рұқсат етіңіздер. Қобыз өнері дәстүрлі музыканың ең көне, ең күрделі және маңызды саласының бірі. Киелі қара қобызымыздың шығу тарихы әрине Қорқыт атаның есімімен тығыз байланысты екені баршамызға мәлім. Сондай-ақ қобыз жайында ой қозғағанда ерте замандағы бақсылардың да өнерімен айтуымыз керек. Олар қобыз аспалын өздерінің көмекші құралы ретінде аруақтармен тілдесіп, адам емдеп тағдырын айтып берген екен. Қобыз аспабының тарихы бақсылық дәстүрмен қатар жыраулар шығармашылығынан да үлкен орын алады. Мысалға, 13-ші ғасырда өмір сүрген Кетбұға жырау, 14-ші ғасырдағы Сыпыра жырау, 15-ші ғасырдағы Асан қайғы, 17-ші ғасырдағы Марғасқа жырау сияқты тарихи тұлғалар аталы сөзін қобызға сүйеп, күй шығарып отырған екен. 18-ші ғасырда жыраулар тарихи аренадан түсіп, эпос орындау дәстүрі жыршы ақындардың еншісіне көшті. Олар эпикалық шығармаларды бұрынғыдай қобыздың көмегімен емес, домбыраның сүйемелдеуімен айтатын болды. Ал енді 19-шы ғасырдағы ұлы мәдениетіміздің тарихында алтын ғасыр деп аталатын дәуірде қазақ жерінде музыка дәстүрі ауыз екі түрде қалыптасып дамыған. Осы ғасырдың көрнекті өкілдері Қанқожа, Досжан, Дүкен, Өтеболат қыл қобыз күйін жоғары сатыға көтерсе, Дүкеннің ұлы Ықылас қобызшылық, күйшілік және композиторлық дарынымен қобыздың өлмес аспап екенін дәлелдеп, артынан өлмес мұра қалдырды. Қорқыт пен Ықыластың мұрасын жеткізушілер Жаппас Қаламбаев, Дәулет Мықтыбаев, Нышан Шәменұлы болса, олардың мұрасын осы күнге жеткізгендер Қазбек Әбенұлы, Базархан Қоспасаров, Әбдіманап Жұмабеков, Мұсабек Жарқынбеков, Қуаныш Әжімұратовтар болған. Енді қазақтың күй өнері туралы сөз қозғағанда Ахмет Жұбановты айтпай кету мүмкін емес. Ол қазақ күйлерін зерттеп, ұлттық өнер ретінде қалыптастыруда елеулі еңбек сіңірді. Күйді нота арқылы оқып үйренудің негізін қалады. Сонымен қатар қазақтың күй өнерін тарихи және этнографиялық аяда зерттеген ғалым зерттеуші Ақселеу Сейдімбектің қазақ музыкасын тарихына қосқан үлесі ұшаң теңіз. Ал енді қобыз күйлері тек өзіне тән формалар мен жанрларда ерекше тектілігін сақтап, өзіндік болмысын тапқан. Қобыз күйшілік дәстүріндегі аспап ішектерінің құлақ күйіне байланысты оң және теріс бұрау құрылымындағы күйлердің бар екендігі көптеген зерттеушілігінің қызығушылығын тудыруда. Ал осы күйлердің шығу тарихының құрылымдық тақырыптық сипатына, оның стильдік ерекшеліктеріне жіктелуі орындаушылық тұрғыдан қазіргі таңдағы өзекті мәселе болып тұр. Қобыз күйлерінің әуендік, тембрлік, ырғақтық және аймақтық стильдік ерекшеліктеріне қарай оң және теріс бұраудағы күйлердің айырмашылығы мен олардың тақырыптық өзгешілігіне қарай жекелеп тоқталатын болсақ, осы орайда ғалым, өнертанушы Гүлзада Омарованың докторлық диссертациясының негізінде жазылған «Қазақ күйі мәдени тарихи контекст және аймақтық стильдер» атты монографиясы арқау болды. Қобыз орындаушылық дәстүріндегі оң және теріс бұраудағы күйлер атты тақырыбымыз аясында оң және теріс бұраудағы күйлерін айырмашылығына тоқталып кетейік. Оң бұраудағы қорқыт күйлері мен ықылас күйлерінің алатын болсақ, музыкалық стилистикалық белгілері бойынша бір-бірінен айырмашылықтары бар, бірақ музыкалық талдау барысында қорқыт күйлерінің ең маңызды интонациялық лады жағынан ұқсастығы барын аңғарамыз.
Қорқыттың күйлерінде флажолеттік тембр басым болып, күйлердің жанры жағынан қазақтың салт дәстүріндегі жоқтау, зарлау атаулары серік болады. Интонациялық және тақырыптық тұрғыдан дамыған ықыластың кейбір күйлерінде де жоқтау кешендері көрсетілген. Енді осы орайда Қорқыттың қоңыр деген күйін орындауға рұқсат етіңіздер. Енді оң бұраудағы арқа өңірінің күйлеріне, Қаратауда сонымен ықыластың шығармашылығында аты аңызға айналған эпикалық мазмұндағы мұңырлық зарлық, қазан, айрауықтың ашы үйі, шыңырау сияқты күйлер, олар да оң бұрауда орындалады. Осы орайда ықылас атамыздың шыңырау күйін қабыл алыңыздар. Thank you.
құрбылас күйлердің арасында осындай айырмашылықтар мен ұқсастық бар екенін көрсетудеміз. Ал енді теріс бұраудағы күйлер өзінің көне саз сарындарымен де, тарту тәсілімен де, әсіресе қобыз күйлерінің үндестігімен де күйшілік өнерінің көнеден жеткен текті мектептерінің бірі екенін аңғартамыз. Теріс бұраудағы күйлер оң бұраудағы күйлерден бірден бір айырмашылығын бірі кварталық күйлер жаңадан айтылғандай, жоғарыда айтылғандай жоқтау жанрмен ұқсастық тапсақ, квинталық теріс бұраудағы күйлердің көбіне көне аңыз күйлер, эпикалық күйлердің өзара ұқсастығы байқалады. Бұндай күйлерге теріс бұраудағы күйлерге Қамбар батыр, Аққу, Кертолғау, Тоғыз тарау, Аңшыңызар сияқты күйлерді атауға болады. Осы орайда Сүгір ағамыздың күйі Тоғыз тарауын орындап берейін. Thank you.
Сүгір атамыздың күйі тоғыз тарау. Тоғыз тарау күйі белгілі ғалым зерттеуші Ақселеу Сейдімбектің тұжырымдамасы бойынша тармақты күйлердің ішіне кіреді. Көбіне Қазақстанның орталық аймақтарында осы сол өңірдің ел жұрты қыстап қайтатын шу бойында Қаратау өңірінде сақталған күйлер тізбегі осы тоғыстарау. Тағы да айрықша атап өтетін жағдай, бұл тоғыстарау, кертолғау атты тармақты күйлер заманы туралы ой толғағандықтан олардың басым көпшілігінің аңыз әңгімесі болмайды екен. Ары қарай кетейік. Ары қарай сіздердің назарларыңызға Ықылас атамыздың аққу күйін орындап беруге рұқсат етіңіздер. Бұл күйдің нұсқасын Базархан ағайымыздың Қобыз өнері атты кітабынан сол нұсқасы бойынша орындап берейін.
Я бұл күйдің соңғы жағы оң бұрауға көшіп кетеді. Басы теріс бұраумен басталғанмен, соң аяқ жағы оң бұрауға көшіп кетеміз. Осы нұсқадағы ықыластың ақу күйін 1985 жылы біздің ағайымыз ықылас Нұрғалиұлы Сазген сазы атты фольклорлық этнографиялық ансамбліне лайықтап, дәл осы нұсқада лайықтаған. Сонау, сонша жылдар өткен, арады сонша жыл өткен өтсе де, осы нұсқада біз орындап жүрміз. Келесі күйім ықыластың жезге күйі. Бұл жезге күйі теріс бұрауда орындалады. Атақты қобызшы Жаппас Қаламбаевтың орындауындағы записті тыңдап қарасақ, теріс бұрау бізде европалық нота кілтінде қалыптасқан реля нотада емес, сәл жарты тонға асап көтерілген ре диез, ля диез бұрауында. Қабыл алыңыздар. Құлағын келтіріп алайық. Дұрыстап.
келесі орындалатын күйіміз. Жаңаға айтылғандай, Қорқыт атамыз бен Ықылас атаның ізін жалғастырушы Жаппас Қаламбаевтың «Марш» деген күйін орындауға рұқсат етіңіздер. Бұл күй ең алғашында 1933 жылы жазылған. Қазіргі таңда осы күйді сазшылар өздерінің репертуарларына қосуда. Көтерілуі, насихатталу деңгеймен байланысты. Енді осы орайда Қазақстан композиторлық мектебінің қалыптасуынан бастап, Қобызға арналған жаңа тың шығармалар пайда болды, жарық көрді. Жеке Қобыз бен орында оркестрдің сүйемелдеуімен, сондай-ақ Қобыз және фортепианоға арналған шығармалар, заманауи трио, квартет, Қобыздар ансамбліне лайықталған Қобыз күйлері киелі сахналарда орындалып, өз тыңдаушысын тауып жүр тыңдармандарын. Осы орайда қазіргі заманауи композиторларымыз атап кетсек, дәл Қобызға түсірген Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова, атақты композиторымыз Қуат Шілдебаев, қазіргі таңда жас орындаушылар Әлқуат Қазақбаевты атап кетуге болады. Қазір араларыңызда тыңдап отырған Жанар Жетпісова апайымыз бар. Қобыз репертуарына үлкен үлес қосуда. Ермұрат ағамыз бар, Ермұрат Үсенов. Осы жақын арада атап кететін мақтанға тұратындай бір хабарын
айтатын болсақ, Сыдық Мұхамеджановтың Қобыз және оркестр, Қобыз бен оркестрге арналған концертті дәл Қылқобызға лайықтап түсірдім. Енді қазіргі болып жатқан індетке байланысты концертіміз жоспарланып тұрған концертіміз жүзеге асқан жоқ. Сондықтан болашақта Отырар сазы атындағы фольклорлық этнографиялық оркестрдің сүйемелдеуімен менің орындауымда тамашалай аласыздар деген үміттемін. Сонымен қатар тағы да айта кететін жағдай. Енді осы қобыз күйшілік дәстүрін жалғастыруын насихаттау мақсатында осы жаңа айтып кеткен заманауи композиторларымыздың шығармалары мен күйлері республикамыздың музыка мектеп колледждерінің сондай-ақ шығармашылық жоғарғы оқу орындарының оқу жұмыс бағдарламасына енген, бұл кәсіби орындаушылық деңгейін талғамын қалыптастырады. Енді өздеріңіз білетіндей, бүгінгі таңда қобыз аспабы сануа алуан жанрлардың қолданысында, жаңа атап кеткендей ұлт аспаптар оркестрінде, фольклорлық этнографиялық ансамбльдердің құрамында, сонымен қатар қазіргі таңда жаңа леп алған этнофьюжн, этнорок, этноджаз жанрларында, эстрадалық музыкада қобыз аспабы кеңінен насихатталып, киелі сахнан төрінен орын тапты. Оның өз тыңдаушысы бар, өз тыңдаушылары, өз орындаушылары да бар. Өздеріңіз білесіздер. Енді елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Ұлы даланың жеті қыры мақаласындағы дала фольклоры мен музыкасының мың жылы деген тарауында ұлттық өнерімізді кеңінен насихаттауды атап көрсеткен болатын. Осы бағытты іске асыру мақсатында дәстүрлі күйлерімізді зерттеп, нотаға түсіріп, цифрландырып, видеоматериалдармен бірге антология шығару жоспарлануда. Енді жалпы әлемдік жаһандану процесінде атадан балаға мұра болып келе жатқан төл өнеріміз қобыз өнерін одан әрі дамытып өскелең ұрпаққа жеткізу біздің парызымыз деп санаймын. Енді назар қойып тыңдағандарыңызға көптен көп рахмет. Сау болыңыздар.